Сәлем достар, сіздермен бірге тоқушы фея. Менің каналыма тіркеліп қойыңыздар. Жақсы пайдалы МК-ларды өткізіп алмау үшін. Мен сіздерге осындай жазға арналған әдемі ажурный кардиган тоқуды үйрететін болам. Оңай тоқылуы өте оңай десем де болады. Бұл 6 бұрыштан тоқылады. Ал ендеше ол үшін бізге қайшы, крючок және де жіп керек болады. Менде мынандай осындай жіп, осы жіптен тоқитын боламын. Ал бісміллә деп бастайық. Крючокты қолымызға аламыз да ілмек тоқып аламыз. Енді 5 ілмек тоқуымыз керек. Міне 5 ілмек тоқыдық. Енді бірінші ілмекке қосып соединительный жасаймыз. Енді бастау үшін 3 ілмек тоқып аламыз. Жаңағы жасаған кольцомызға кіргізіп столбик с накида тоқимыз. Тағы да столбик с накида тоқимыз. Енді 2 ілмек тоқимыз. Әрі қарай тағы да 3 столбик с накида тоқимыз. Тағы да 2 ілмек тоқып аламыз. Тағы да біз осылай 6 бұрыш шыққанша столбик с накида тоқып шығамыз. Бұл 6 бұрыштан тоқылатын кардиган болғандықтан біз осылай 6 бұрышты бірінші бастап тоқып аламыз. Екі ілмек тоқимыз. Қайтадан столбик с накида тоқимыз. Тағы да столбик с накида. Столбик с накида. 2 ілмек тоқимыз. Арқаға өткізіп, тағы да столбик с накида тоқимыз. Осылай тоқып шығамыз. Енді санап көрейік. Бізде мінекей осыны тоқып бітірсек, 6 бұрыш шығады екен. 3-ші ілмекке қосамыз. Міне енді 2-ші қатарды бастаймыз. 3 ілмек тоқып аламыз. Столбик с накида тоқимыз. Тағы да столбик с накида. 2 ілмек тоқимыз. Столбик, қайтадан столбик с накида. Тағы да столбик с накида. Тағы да столбик с накида тоқимыз. 1 ілмек тоқимыз. Келесі бұрышқа барамыз. Ол жерден де столбик с накида. 2, 3, 2 ілмек тоқып аламыз. Тағы да сол жерден 3 столбик с накида аламыз. Бір ілмек тоқимыз. Келесі бұрышқа өтеміз. Мінекей тоқып біттік. 3-ші ілмекке
соединительный жасап тоқимыз. Енді арқаға жетіп алуымыз керек. Осылай соединительный тоқып, арқаға жетіп аламыз. Сол жерден 3 ілмек тоқып бастаймыз. Столбик с накида. Тағы да столбик с накида тоқимыз. 2 ілмек тоқимыз. Тағы сол арқадан 3 столбик с накида тоқимыз. Бір ілмек тоқып, келесі арқаға өтеміз. Бұл бұрыш емес, жай арқаға 3 столбик с накида тоқимыз. Енді бір ілмек тоқып, бұрыштағы арқаға өтеміз. Бұрыштағы арқаға 2 тоқимыз. Столбик с накида, яғни 6 столбик с накида тоқимыз. Міне, осылай барлық қатарды тоқып шығасыздар. Мінекей мен 3-ші қатарды бітірдім. Барлық 18 қатар тоқисыздар. Дәл осылай менікінде шығады. Сөйтіп, отдельно 3-4 бұрышын көрсеткенімде сол жердің барлығын отдельно 3 қатар тоқып шығамыз. Бөлек. Міне біз тоқып шықтық, көрдіңіздер ме? Бұл кішкене жалпайды. Сіздер осыдан тағы да біреу тоқисыздар, сонда бізде 2 болады. Дәл осындай бұрыштан 2 болу керек. Міне 2 тоқыдық. Енді бұларды біріктіру керек. Біріктіріп тоқу керек. Арқа жағын біріктіреміз. Жоғарғы қолының жоғарғы жағын біріктіреміз. Біріктіру үшін осылай ілмек тоқып алып, арғы беттегі арқадан ілмек тоқимыз. Енді бергі ілмектен, бергі арқадан кешірім, бергі арқадан столбик с накида тоқимыз. Өзімізге қарап тұрған беттен столбик с накида тоқимыз 3. Ал арғы жақтағы арқадан ілмек тоқимыз. Осылай кезек-кезек тоқып шығамыз. Бергі беттен қайтадан столбик с накида тоқимыз. Ал арғы жақтағы арқадан ілмек тоқимыз. Неге осылай ілмек тоқимыз. Осылай барлығын қосып шығасыз. Міне қосып шықтым, тоқып біріктіріп, жоғары қолында. Енді барлық шетін, яғни жан жағын бәрін тоқып шығу керек. Қолдарында тоқыңыз. Мен осылай тоқыдым, мынандай күлше қылып.
гүл секілді қылып тоқып жатырмын. Алдын баумен жасадым. Не сіздер түйме қойсаңыздар да болады. Кімге қалай ұнайды, солай жасасаңыздар болады. Мойыннан төменге қарай 9 күлше тоқып аламыз. Екі жағын бірдей қылу керек. Үш 2 столбик, 3 столбик, бір ілмек тоқимыз да, қайтадан сол жерден 3 столбик алып тоқимыз. Енді мінеке осындай болып бір ілмек аламыз, бір ілмек тоқып алып, келесі арқаға өтеміз. Ол жерден де дәл осылай тоқисыздар. 9 күлше тоқып болғаннан кейін 50 ілмек тоқып аламыз. Себебі бау жасауымыз керек. Сөйтіп, оның артынан, артқы жағынан соединительный тоқимыз. Асықпай, мұқият тоқсаңыздар, тоқып шығасыздар әдемі қылып. Міне осылай соединительный біріктіріп тоқимыз. Осылай барлығын тоқып шығасыздар. Тоқып шыққан соң біз алдында 3 столбик с накида тоқығанбыз арқаға. Ал енді тағы да 3 столбик с накида тоқимыз. Осылай ары қарай жалғастырып кете береміз. Бұрышына келгенде 3 столбик с накида тоқимыз тоже, бірақ арасына 2 ілмек қоямыз. 2 ілмек тоқимыз арасына. Айырмашылығы сол. Осылай барлығын тоқып шығасыздар. Ешқандай қиындығы жоқ. Осылай барлығын тоқып шығамыз. Достар, менің мастер-класстарым ұнап жатса, менің пікір бөлме пікірлеріңізді қалдырып, келесі видеода қандай видеолар көргілеріңіз келеді, оны да жазып кетсеңіздер болады. Тіркеліп қойыңыздар, тағы да мастер-класстар болады. Толық көргендеріңізге рахмет. Келесі видеода кездескенше.